Астанада туберкулезбен ауырған және одан қайтыс болғандардың саны күрт азайып отыр. Бүгінде елімізде бұл аурудың алдын алу үшін мемлекет тарапынан түрлі шаралар қолға алынған. Тіпті ем-дом қабылдауға қаражатта дәрі-дәрмек те жеткілікті. Сондықтан да аурудың саны төмендеп отыр, дейді мамандар. Айта кетерлігі, тек соңғы бір жылдың ішінде туберкулезбен күресу үшін 30 жас маман жұмысқа қабылданыпты. Радик Смағұлов 2 жыл бұрын тұмаумен ауырған, денсаулығына немқұрайлы қарап, ем-дом қабылдамапты. Нәтижесінде ауру асқынып, туберкулезге ұласқан. Сол кезде ғана емханаға барған көрінеді. Абырой болғанда дәрігерлер қажетті ем жүргізіп, өмірін сақтап қалды. Бұдан былай денсаулықты бірінші орынға қоям, дейді ол. Мен туберкулезбен ауырам деп ойлаған жоқпын. Бірден салмақ жоғалтып, тіпті өмірім қыл үстінде болды. Міне енді түгелдей емделіп шықтым. Тегін мамандарға алғысым шексіз. Жалпы Астана қаласында 2011 жылы туберкулезбен сырқаттанған 850 адам, былтыр 627, ал биыл 494 адам тіркелген. Осыдан біраз жыл бұрын 100 мың адамға шаққанда 200 аурудан келсе, қазір бұл көрсеткіш 62-ге түсіп отыр. Жалпы елордада 5 тизиопедиатрлық және 8 тизиатрлық бөлме ашылып, ауруды алдын алуға барлық жағдай жасалған. Айта кетерлігі, бір науқасты емдеуге орта есеппен 10 мыңнан 30 мың ақш долларына дейін кетеді екен. Мемлекет тарапынан бөлінетін қаражат та жыл сайын ұлғаюда. Қаламызда 12 поликлиника болатын болса, сол поликлиникалардың балалар бөлімінің ішінде біздің фтизиатр, педиатр дәрігерлеріміз солардың ортасында жүр. 320 орындық ауруханамыз бар. Осы күні ашық туберкулездің ашық түрімен ауыратын адамдарды толық жатқызуға біздің жағдайымыз бар. Мұның сыртында елордада оқу орындары мен мекемелерде түрлі түсіндіру жұмыстары да жалғасуда. Десе де мамандар ең алдымен аурудың белгілері байқалған жағдайда бірден дәрігерге хабарлау керек, деп кеңес береді. Индира Бегайдар, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.